Алматыда тұңғыш президент күніне арналған салтанатты жиында шаһар тұрғындары мен қонақтарын айтулы мерекемен құттықтаған қала басшысы елбасының тәуелсіз Қазақстанның қалыптасуы мен дамуына қосқан еңбегі жөнінде айтты. Соның нәтижесінде ел экономикасы тұрақты дамып, халықтың әл-ауқаты жақсарды. Қоғамда тұрақтылық қалыптасты. Халықаралық аренада еліміздің беделі артуда, деді Ахметжан Есімов. Мәселен, Астана 2017 жылы халықаралық көрмені қабылдаса, сол жылы Алматы қаласында әлемдік универсиада өтеді. Алматы жастар қаласы ғылым мен білім орталығы екенін айтқан әкім жылдың үздік оқушысы байқауының жеңімпаздарын марапаттады.